Десек те, Ауғанстанның Қазақстандағы дипломатиялық миссиясы жұмысын тоқтатқан жоқ. Қазір елдің дипломаттары Кабулда соғыссыз басып алған тәліптердің бұйрығын күтумен отыр. Бұл туралы Ауғанстан елшілігінің өкілдері мәлімдеді. Ал Қазақстанға Ауғанстаннан қандай қауіп төніп тұрғанын Мерангүл Салқынбаева анықтап көрді. Ауғанстандағы жағдайдан елімізге тікелей қауіп жоқ, ал босқындар Қазақстан аумағына келемін десе де шекарадан өте алмайды. Дегенмен еліміздің билік өкілдеріне арқаны кеңге салуға әлі ерте, өйткені саяси төңкерістен радикалдық топтар көбеюі мүмкін. Бұны еліміздің Ауғанстандағы бұрынғы елшісі Өміртай Бітімов те растап отыр. Әрине, егер де тәліптер, мысалы, енді ол діни ағым ғой. Діни ағым болғаннан кейін, егер де басқа діни ағымдарға көмек төсеміз, баяғы мұсылмандарға айтамыз, бүйтеміз дейтін болса, сол кезде ғана бізге қауіп болады деп санаймын. Бірақ қазір ондай ешқандай олардың айтқан нелері де жоқ. Басшылары айтқан жоқ, үйтеміз, бүйтеміз дегендей қолдаймыз, немесе осы дін өзіміздің ислам революциямызды басқа мемлекеттерге жеткіземіз деген ондай болған жоқ. Ал халықаралық қатынастар жөніндегі кеңестің мүшелері қауіп бірнеше секторға әсер етуі мүмкін дейді. Сарапшылар сөзінше, әсіресе елдің саяси экономикалық жағдайы мен білім беру саласы қатты зардап шегуі ықтимал. Об этом уже давно и долго говорили. Сарапшылар деңгейінде әрине біз түсінеміз. Орталық Азия елдеріне тікелей қауіп жоқ екенін. Оны осы жылдар көлемінде айтып келе жатырмыз. Бірақ жалпылама халықтың деңгейінде бәрібір белгілі бір үрей бар. Тіпті мына жағдайдың өзінде біздің азаматтар міне билікті алды, енді олар солтүстікке барады деп қорқып отыр. Бірақ елдегі қандай өзгерістердің болғанын шамамен жарты жылдан кейін байқауға болады. Дегенмен саяси экономикалық жағдайы құрдымға кетеді деп нық сеніммен айтуға болады. Ауғанстанның Қазақстандағы дипломатиялық миссиясы жаңа биліктерінің бұйрығын күтіп алаңдаумен отыр. Әзірге елшіліктің үстінде Ислам Республикасының туы көтерілген, жұмысы да қалыпты режимде жүріп жатыр. Мы работаем, да, все нормально пока. Пока мы ждем. Насчет отзыва нет, насчет этого пока нет ответа. Пока еще никто не знает. Сыртқы істер министрлігі қазақстандық дипломаттар Талибан қозғалысы басып алған Кабулдан шығарылмайтынын ресми мәлімдеді. Қазір онда елшілік шағын құрамда жұмыс атқарып жатыр. Сондай-ақ ведомство елден безіп кеткен Ауғанстанның экс-президенті Ашраф Ғани Қазақстанда жоқ екенін хабарлады. Бүгінгі күнгі тарап жатқан ақпарат шындыққа сәйкес келмейді. Ауғанстандағы жағдай сағат сайын өзгеруде. Сондықтан нақты шешім айтуға әлі ерте. Қазір Ауғанстан аумағында Қазақстан азаматтары жоқ. Біз білетін қазақстандықтардың барлығы осы елдің аумағынан кетіп қалған. Дипломаттар өз қызметін жалғастыруда. Біз оларды эвакуациялауды жоспарлаймыз. Бұған дейін еліміздің сыртқы істер министрлігі қазақстандық дипломаттардың біраз бөлігі қауіпсіздік мақсатында елшілік ғимаратына бармағанын хабарлаған еді. Өйткені кешелі бері Ауғанстандағы жағдай минут сайын ұшыққан болатын. Өз кезегінде тәліптер шетелдік дипломатиялық өкілдіктеріне саусақ ұшын тигізбеуге кепілдік берді. Мерангүл Салқынбаева, Марат Бейісов, Атамекен Бизнес арнасы.